Армысыздар, қымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз жезде мен балдыз деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Бақберген Асқарбеков және бастауыш сынып мұғалімі Азиғат Бекжанқызы. Қош келдіңіздер студиямызға. Рахмет. Енді жезде мен балдыз деп айтып жатырмыз. Бүгінгі тақырып жалпы қазақ халқында қалжыңның түрі өте көп. Жезде мен балдыздың, нағашы мен жиеннің, құда мен құдашаның, қайын мен жеңгенің арасындағы қалжың. Жалпы айтыңыздаршы, қазіргі уақытта жезде мен балдыздың арасында осындай қалжыңдар бар ма жалпы? Ал сәлеметсіздер ме, кеш жарық. Мына жезде мен балдыздың арасындағы қалжың бұрынғы қалжың да емес. Абайдың ана бір өлеңі бар ғой. Бұл өлең бұрынғы өлеңнен өзгеше деп. Сол сияқты бұрынғы қалжыңдарды біз көрдік бала кезімізде. Бір-бірімен қатты қалжыңдасқан. Ал енді мына өте жақын туған балдыздармен ойнамайды қазақ. Қазақта мен өзім туған жеңгелеріммен өмір қалжыңдасып көрген жоқ. Мінекей айтайын. Неге аға, бірақ бар ғой, жеңгемен қайынының арасындағы қалжың. Арасындағы қалжың олар өте жақын туған ағасының несімен ойнамайды олар. Олар енді әкенің жақсылығы жезде деген бірақ сөз. Аға, бұл салт па? А? Салт па бұл? Иә, бұл енді солай қалыптасқан дүние бұрыннан. Бірақ оны қазіргі таңда шатастырып алған сияқты. Тіптен қазір жеңгесімен ойнайтын қайынынылар жетерлік. Қалай ойлайсыз? Оны мен қазір уақытта көріп жүргім жоқ. Қазір уақытта, қазіргі мен бұрынғыны салыстыруға болмайды. Ол жер мен көктей, деп өзім ойлаймын. Бұлай деп өзім ойлаймын. Ана бір ақындар айтады ғой, теңестірмес тегінде өзгеменен орны бөлек жандар ғой жезде деген. Балды сыра, балдыз ба, жарасымды қағыспаған әзіл деп жездеменен. Әрқашанда әзілі жарасатын, жездеменен кім орын таласатын, танчы бір ойын парасатын деп жетеді. Сонда жездемен жездені кейбіреулер пір санайды. Үлкен қызын, бір әулеттің үлкен қызын алатын болса, оның аяқ жағында ғана ол қыздар, яки болмаса жаңа сіңлілер үлкен қыздың, оның бәрі ананың жаңағы үлкен жездесінің кәдімгі бір туған, өзі туған адамы сияқты болады да, онымен аса қатты ойнамайды. Ал енді ауылдас, одан кейінгі бауырлар, жаңағы жанама бауырлары, туған бір рулас болады ғой. Олардың жаңағы жеңгелерімен, олардың нелерімен өте қатты ойнайды. Қатты ойнағанда тіпті әуелі бір-біріне үстінде су шашып жібереді. Бір-бірін жаңағы суға итеріп жібереді. Аға, ол бұрынғы кезде ғой. Бұрынғы кезден айтамын. Қазіргі мен ондайды ойнап тіпті көргім жоқмын қазір. Бір-бірімен жездесімен, жеңгесімен қалжыңдасып жатқан адамдарды көрмедім мен қазір. Қазіргі уақытта. Сондықтан жерде енді ол жаңағы жездеменен жаңағы балдыздың ортасындағы қалжыңдар өте көп болған қазақта. Өте көп болған. Өте оны айтып тауыса алмайсыз. Бұл әуел керек болса ерегеске дейін барғандар болған міне. Бір ауылға бір күйеу болып келеді, біздің қызымызды алды. Дейді де жаңағы соған бүткіл ауыл барып жабысып әуел керек болатын болса, соған жаңағы аттың артына байлап жіберген жағдайлар да болған. Столбыға байлап кеткен жағдайлар, тырдай жылыңы шешіндіріп байлап тастаған мінекей. Міне күйеусініп, жаңағы жездесініп, міне балдыздар не істемеген, бәрін жасаған. Сонда сол жаңағы бәріне шыдаған. Аға, енді шыдаған деп айтып отырсыз, жалпы бұл есер соқтық емес пе? Ол түктен есер соқтық емес. Ол бұрыннан... Ол салт дәстүр. Бұл салт дәстүр, қазақтың салт дәстүрі. Кәдімгі ақ сүйек алты бақан ойнаған бұрында. Алты бақанында таң атқанша ойнаған, ақ сүйекті ойнаған, содан барып әділ қалжың, содан ары қарай неғыла берген ғой міне. Рахмет, Бақберген аға. Енді Азиғат ханымнан сұрайықшы. Жалпы сіздер қазір жалпы жездеңізбен қалжыңдасасыздар ма? Жалпы сіздің көзқарасыңыз қандай осы жезде мен балдыз деген? Иә. Енді кеш жарық, құрметті әріптестер, жүргізуші ханым. Енді жалпы бұл сөздің түп тамыры тереңде деп ойлаймын. Жалпы өзімнің кішкентай кезімнен бастап, анам жездеңді сыйла, жездеңе құрмет тұт деп өсірген еді. Бірақ дегенмен қазіргі міне жастарды байқап қарасам, жалпы негізі
қазіргі әлеуметтік желілерді оқысам, міне Инстаграм, Фейсбукті әрбіреуін ашсам да, мына қазіргі жастар мысалға жезделері туралы неше түрлі әңгімелер жазуды. Бұның барлығы жалпы неде деп ойлаймын, яғни бұл қоғам. Қоғам. Біздің кішкентай кезімнен бастап, мысалға, анам айтады, мысалға, жезденді сила, жезденді пір тұт деп, мысалға, сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой. Бірақ соның өзінде де қазіргі жастарға менің ойымша біраз ақпараттар жетіспейді деп ойлаймын жалпы. Нағыз осы жезде мен балдыздың арасында. Yeah, мысалға менің мысалға өзімнің шынай өзімнің апайымның туған апайымның жолдасы бар, иә, ол маған жезде болып келеді. Яғни мысалға менің жездеммен ара қатынасым кей кезде қалжыңға ұласпай жатады. Әзіл ренжіп қаласыз ба, немесе ол кісі ренжіп қала ма сізге? Бұл жерде енді көрдіңіз бе, қалай айтсақ болады, біз көбірек сөйлеспейміз кей кезде. Расымен болады ондай жағдаяттар. Жаңағыдай қалжың жоқ. Қалжың жоқ, өйткені біздің араласуымыз, араласуымыздың осы арасы уақыты бір көп уақыт алады, өйткені оның өзінің тылсым тіршілігі бар, күнделікті өзінің өмірі бар. Сонымен күнделікті жетті. Анда-санда бір көресіздер. Анда-санда бір көрем, жылына екі жылда бір рет көремін. Енді ол өзі Ақтау қаласында тұрғандықтан, біз Талдықорған қаласында тұрғандықтан ара қашықтықта бар. Енді көресіздер ғой, жаңағы жылына бір болсын, я 5-6 айда болсын, сол кезде қалжыңдасып тұрасыздар ма? Әрине қалжыңдасамыз, бірақ та бізде арамызда қалжыңның да шегі бар. Өйткені анам айтып отырмын ғой, мана да айтып өткендей, анам бұл қаншалықты жездең болса да, бірақ та бұл ер адам деп өсірген. Міне көрдіңіздер ме? Қазақ халқында бізде кішкентай кезінен бастап қыздарды қатты тәрбиеледі ғой. Соның сиқы ретінде осы мені де жезеңмен араласқаның өзінде де әрбір сөзіңді байыптап, дұрыстап сөйле деп үйреткен еді. Сол себепті арасында ғана қалжыңдасуға тура келеді. Сіздің ойыңыз, көзқарасыңыз жалпы қарсысыз ба осы жезде мен балдыздың арасында? Иә, қарсымын. Себебін айтып өтейін. Мінекей, айтып отырмын ғой манадан. Әлеуметтік желіден осы жолы мынандай осындай бір оқиғаны оқыдым. Менің анам оқуға барарда дейді, жеземнің үйіне тұруға қарсы болды дейді. Яғни сен барып кәдімгі не студенттер секілді барып жатақханада тұрасың деді. Өйткені ол кісілердің көрген білгені бар. Енді ол қыз солай жазған екен. Мінекей, көрдіңіздер ма, бұл жерден, яғни анасы қауіптенетін байқауға болады. Ол деген жалпы қазақ айтады ғой, қызыңды жат үйге қондырма деп айтады. Міне қаншалықты бұл жақын туыс болсын, бірақ та мысалға қараңыздаршы, бұл жерде ол қызды да түсінуге болады. Өйткен себебі мына қыздың мысалға мүмкін апайы күнделікті күйбең тіршілікпен жұмыста шығар, кешкі мысалға кезекшілікте шығар. Сол кезде жездесі мысалға кішкентай балалармен отырады. Сол кезде әйел адам болғаннан кейін ол енді ол қаншалықты балдызы болса да, мысалы қыз егер нәзік жанды қыз болса мысалға, ол енді оған басқаша көзқараспен қарап қалуы мүмкін. Сол себепті мен осындай ойға, яғни сол жерде осындай пікір қалдырып едім. Дұрыс, бұрыннан бері сондай дәстүр бар. Ең бастысы сен жатақханада тұр қыздарыңмен. Енді дұрыс емес деп ойлаймын жездесінің үйіне барып тұрғанды. Аға, сіздің көзқарасыңыз қалай? Енді бұрынғы кезде тіптен жаңа айтып отырсыз, я, қалай қалжыңдасқанды, я? Ия. Бұрынғы кездің қалжыңы мен қазіргі қалжыңы кезде тіпті қорқынышты ма осы жезде мен балдыздың арасындағы жаңағы қалжың қауіпті ме бұл? Қазір уақытта қауіпті. Қазір жалғастырамыз. Бақберген аға, қазір кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш, аға, сәлеметсіздер ме. Мен айтайын деп едім, жалпы жаңа қазіргі тақырып жезде мен балдыз деген тақырыпқа арналып отыр екен ғой. Жалпы біздің енді танысымыз осындай жағдай болып қап еді. Қалайша болады? Енді жездесі мен балдызы осылай қалжыңдасып жүрген кезде арты махаббатқа ұласып, екеуі жаңағы әйелі баласымен қалып қалды, жездесі мен балдызы жаңағы бір-бірін ұнатып қалып, соңында қашып кеткен жағдай болды. Сондықтан бұл нәрсені мен өз басым қолдамаймын. Көрермен, өзіңізді таныстыра өтіңіз, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңізді? Мен Талдықорған қаласынан хабарласып отырмын.
Ал өзіңіз жалпы жездеңізбен қалжындасып ойнайсыз ба? Жоқ, жоқ, мен де, мен ондай өзімді андай қалай сдерживать етемін, ондай нәрселерді мен өзім құптамаймын. Дұрыс. Рахмет хабарласқаныңызға, алғыс білдіремін сізге. Расымен де аға, қазіргі кезде қауіпті сияқты, иә? Бұл қазақтың баяғыдан келе жатқан жаңағы дәстүрі болса да, қазіргі кезде жаңағыдай, демек бұл салт-дәстүрімізді жойып жіберуіміз керек пе, әлде қалай? Әлде орнымен қалжыңның да өзінің бір тәрбиелік мәні болу керек сияқты. Салт-дәстүрді еш уақытта жоймаймыз, ол біздің қазақ халқының салт-дәстүрі. Бұны не істеу керек? Бұны идеология, мына ауыз әдебиеті, терме, жырау, дастан, қазақтың мына байырғы байлық жақсы керемет тілдерін біз мына балаларымызға миына жақсылап тұрып құйып, соларға айтып, солардың бәріне жеткізетін болсақ, мектептен, мына детсаттан, сол мына тәрбие жақсы болу керек. Тәрбие жақсы болатын болса, қандай сөз, бір сөздің өзі қазақтың 6-7 мағына береді. Жақсылыққа, оның бәрі жақсылыққа. Ол жаманшылық емес. Қазір міне интернет бәрін түгел біліп алды. Жаңғыз жезде мен балдыз емес, жаңа көрермен айтып жатыр ғой. Одан да зорғысын. Әрине. Болып жатыр ғой, одан да зорғысын. Ана өгей баласы мен өгей қыз мен де өзінің қызы мен де деп осы жақында естідік. Ана әкесі өлген, ана өлді. Ана ызалықтан өлген ғой ол. Негіз ол өзінің қызына өзі бармайды ғой деген. Ол мүмкін емес ол. Соны енді солай жасады деп әкесі бостан басқа өліп кетіп отыр. Оны біресе қорытпақтан, біресе олай болмаған дейді, біресе болған дейді. Мен бәленің бәрі осыдан шығып отыр. Аға, бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қосайықшы, саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Мен ана сол жаңа мына нелеріңіз бойынша айтайын деп едім. Енді жезде мен балыз туралы деп отырмын ғой, отырсыздар ғой енді. Сол айтайын деген, енді өзім балыздарым бар. Қазіргі заманда емес, осы уақытта ең үлкен қыздарын алған. Оларменен қалжыңдасып ойнайын, көтереді. Соған қарағанда жастардың енді бәрін айтуға болмайтын шығар осы. Бәрі түсінбейді деп түсінеді. Маған жезде дейді. Соны айтайын дегенім. Одан бұрыннан келе жатқан жезде мен балдыз деген неміз ғой өзіміздің дәстүріміз. Әкенің несі жезде деп айтып жатады. Бір жағынан мен әке болып та жататын кезде ақылымды айтамын тыңдай. Аға, сіздің қанша балдызыңыз бар? Неше жыл болды жаңағыдай сол әулетке күйеу бала болғаныңызға? Мен мына осы өзім мына Іле ауданында тұрамын, Алматының жанында. Мына Жаркентке күйеу боламын Әулие ағашқа. 4 балдызым бар. Сол үлкен қыздарын ағам ғой жаңа келді. Енді ойыннан өрт шығады деп жатады, иә? От шығады деп жатады. Жалпы осындай кезде жаңағы қалжыңның түбі бір жаңағыдай ұрыс керіске алып келген кездер болды ма өзіңізде? Жоқ, ондай болған жоқ. Сонымен енді айтайын дегенім бұл бір шекара болу керек те өзі жезде мен балдыздың арасында. Жезде шекара болу керек. Сол шекарамен адам өзі несін біліп тұрса, балдыз балдыз ретінде, жезде ретінде сонда бәрі жақсы болады деп не қыламын? Мен өз мына атам мен енеме не айтайын деп едім, мына Әулие ағаш ауылында тұратын Жаркент Панфилов ауданында сол жақсы қыз өсірген, жақсы балдыздар өсірген деп сол. Алғыс айтып жатырсыз ғой. Алғыс айтып жатырмын мен тыңдап отырсам. Аға, енді өзіңізге бір жалпы сауал қойсам, қазіргі кезде жезде мен балдыздың қалжыңы қауіпті деп жатыр, бұған қалай қарайсыз? Мүмкін жаңағыдай, иә, қалжыңның өзін естімедім мен. Ондай қауіпті болады деген енді бұл әркімнің өз ой санасына байланысты ғой енді. Сол жаңағыдай әркім өзінің орнын білсе, бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Демек, не істеуіміз керек? Не істеуіміз керек? Сол жаңағы ағамыз айтып отырған идеологияны дамыту керек. Бұрын айтып жатып жүрді ғой, сол жыл терме айтып отыру керек, сол құлақтарына құйып отыру керек. Сол бәрі отбасынан басталады дейді ғой, қыздарға да ұлдарға да үйреткен дұрыс қой енді отбасынан. Соны айтайын деп едім. Рахмет сізге, алғыс білдіреміз хабарласып, өз ойыңызбен бөлісіп жатқаныңызға. Енді жалпы расымен де, иә, сол бұрынғы кездегі қалжың, ал қазіргі кездегі жаңағы шынайы қалжың деген жоқ, иә, оның өзі бір басқаша түрге еніп кеткен сияқты, иә, қалай ойлайсыздар? Бұл жалпы мен ойымша енді қазір енді айтады ғой, тәрбие тал бесіктен, ұяда көрген тәрбие, осы өмірлік тәжірибеге барлығы байланысты деп ойлаймын.
Яғни оның мысалға кез келген жағдайға душар болуы, ол үйінде ондай тәрбие бермегендік деп ойлаймын. Жалпы, менің ойым, өзім ойым сондай деп ойлаймын. Өйткені, үйінде анасы айтпайды, ай, сенің жезең, ана келіпті деген сөздердің өз сол сөз тіркестері адамның бойына жезеге деген құрметті, құрмет көрсетпеуге әкеліп соқтырады. Мысалы, өзіміз білеміз, я, әрине, мынандай қазақ халқында дәстүрлер бар, мысалы, жезе табақ деген, женге табақ деген, жезе табаққа, мысалы, білесіздер, тоқ ішек, бүйрек дейміз, жүрек деген салынады. Ал бұл женге табақпен айырмашылығы, мысалы, дәстүрді дәріп дегенім ғой бұл жерде. Женге табақтың айырмашылығы бұл құйымшақта. Азиғат, енді қазір женге табақ, жаңа жезе табақтарға келеміз. Алдағы уақытта бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен, сіздің ойыңыз қандай, немесе сауал жолдайсыз ба бізге? Тыңдап отырмыз сізді. Ана, Ақтаудан бастап, Семейге дейін темір жол салдыру керек. Аға, сізді түсінбедік. Нақтырақ бүгінгі тақырыпқа байланысты сауалыңызды, не болмаса ойыңызды білдірсеңіз. Сол бұрынғы темір жол технология бола берді, ана, жаңадан салған темір жол жақсы адамдарға қызметін көрсетіп келеді. Жақсы апарды, жақсы апарды, жақсы не істейді. Мен бұл жерде мен бұл кісінің... Аға, енді жалпы бүгінгі тақырыбымыз жезе мен балдыздың арасындағы қалжың. Бұған ой пікіріңіз қандай сіздің? Өзінің ой басқа болып тұрмын. Көрермен, рахмет сізге. Біздің тақырыпқа мүлде қатысы жоқ, сауал қойып жатыр. Енді жалпы көкейінде жүрген бір өзекті бір сауал шығар, енді солай деп түсінейік. Азиғат, жалпы айта беріңіз жаңағы сөзіңізді бөлдім ғой мен сіздің. Құйымшақ дедік, иә? Не себепті құйымшақты салады? Ол құйымшақты, мысалы, атай алмайтын болса, мысалы, сен қойшы боласың деп балдызы жезесіне қалжындаған екен жалпы. Мысалы, енді бағын бер айтып жатырмын ғой, енді мен де мысалы жеземен араласу қиын болып кетті деп. Бұған енді бұл кісінің негізі мен жаңа хабарласқан көрерменімді былай ұғып қалдым. Бұл жерде ол кісі айтып отыр Ақтаумен. Демек, сіздің танысыңыз. Жоқ, Ақтаумен Семейге темір жол салдыру керек деп солын айтып отыр да, ол кісі көрермен. Он астарын түсінбедік демек біз, иә, көрерменнің, хабарласқан көрерменнің. Ол сізбен қалжындасып тұр ма сонда? Иә, сонда менімен қалжындасып тұрған болу керек деп өзім түсіндім. Өйткені темір жол салдыру керек деген ниетін білдіріп тұр екен. Қазір сонда сіз айттыңыз ғой, алыста, иә? Иә, алыста дедім. Бізге хабарласу қиын. Әрине біз қазір заман дамыған, ұялы телефонмен, Скайппен, барлығымен сөйлесеміз. Дегенмен әзілдесуге бізде күнделікті тылсым тіршіліктен уақыт себепші, уақыт жетпейді, соны айтқым келген ғой. Сонау жаңағы Атырау ма, Ақтау ма? Ақтауда. Ақтау қаласынан сіздің жездеңіз, иә, сізді көріп осылай хабарласып отыр. Расымен Азиғаттың жаңағыдай. Иә, жездесі хабарласып отыр екен. Жаңа айтып қалды ғой. Алғыс білдіреміз расымен хабарласып жатқаныңызға. Өзін таныстырмадық. Бізде байқамадық. Бұл кісі өзіне бір сондай бір темір жол керек болып тұрма деп өзіміз ойлаймыз. Енді темір жол салса, балдызына жиі барып тұрады ғой. Сондықтан хабарласып жатыр. Әне қандай? Астарлы? Астарлы қалжын деп осын айтып отыр. Біз оны түсінбей отырмыз. Иә, түсінбей отырмыз. Ал енді мына кісі өз түсініп отыр. Жездесі ана Ақтаудан звондап. Бақберген аға, енді осы жалпы қалжынды түсінуден бір қалып баратқан сияқтымыз біз. Өте қалып баратырмыз. Осындай бір орынды, салмақты, бір мән мағынасы бар қалжындар болса, мысалы, иә? Шіргінай дейін бе, астарлап сөйлеген ғой бұрынның өзінде. Бұрынның өзінде астарлап сөйлеген ғой. Сондай керемет, жаңағы енді не деп айтуға болады, қалай деп, келіннің өзі атасымен жаңағы бір-біріне деген несі, сыйласымдығы бір-бірін жаңағы көзден, бір-бірін жаңағы ыммен үйге қандай кісі келсе, яки болмаса кім келсе, оған не беру керек екенін соны жаңағы көзбен, бір-бірімен. Енді балконның үйіне де бір келгенде мен бір айттым ғой, айттым ба, ұмытып қалдым. Талай жерде айтамын, Бауыржан атамыздың үйіне барып, жаңағы бір апа барып, мен баламның атын Бауыржан, қазақтың батыры Бауыржан
деп қойғызып едім, ырымдап қойып едім. Осы балама бір бата беріңіз деп, жаңа балконың үйіне келіп, бата сұрайды. Сонда жаңағы қуанып, жаңағы Зейнеп апамыз, былай жүгіріп, былай жүгіріп, шайын беріп, тамағын беріп, содан балкон батасын беріп, содан жаңағы енді үйде сол кезде дереу бірдеңе бола қоймаған ғой. Былай жүгіреді, түйге барады, ордан түйге барады, былай барады, балкон оны байқап қояды да, келін Зейнеп апамыздың жүгіріп жүргенін. Зейнеп деп жаңағы атын атағанда Зейнеп атасына қарайды ғой балконға. Қарағанда құлағын бүйтіп қағып жіберген. Құлағын қағып жібергенде жаңа беретін ештеңе жоқ. Арымға не берейін деп құлағында алтынды бер деген ғой. Міне құлағын қағып жіберген. Сонда құлағында алтын бер деген соң дереу құлағындағы сырғасын шешіп жаңа апаға берген ғой. Мінекей қандай не мінекей қандай сезім қандай демсе. Сонда жаңағы Бақытжан баласы келеді ғой. Сонда жаңағы Зейнеп апамыз мақтанып айтады, атама осындай осындай бір апа келді, баласының атын Бауыржан қойыпты. Осындай осындай мақтанып бізге сөйдеп айтты, атам мен бүйтіп бүйтіп қысылғанда мен құлағым бүйтіп жіберді, мен құлағымдағы алтынды шешіп бердім деп сөйлесе, жаңағы Бақытжан айтады дейді, о бала жарыған екен, онда түрі саған тартып мінезі атаңа тартсын деп. Мінекей қандай қалжың қараңызшы, о бала сондай бір керемет болған екен, онда менің әкеме мінезі тартса, шешесі түрі саған тартса, шекесі қызған екен деп. Енді ана кісі кішкене нелеу ғой, ана нәзіктеу адам ғой. Сонда қалжыңдар қараңыз енді қандай тамаша қалжың. Дұрыс, қазір жалғастырамыз, бір бейнесюжет көріп алайықшы, экранға назар аударыңыздар. Халқымызда ертеден жезде мен балдыз сыйластығы ерекше орын алған. Бір біріне қамқорлық танытып, тіпті құлағынан тартып ойнаса да ерсілігі болмаған. Балдыздары жездеге еркелеп өзара әзілдері жарасқан. Ағайын туғандар бас қосқанда жезде табақ тартылып сый құрмет көрсеткен. Арнайы табақты жездесіне балдыздар дайындайды. Оған жілік, жауырын, қабырға, белдеме, қарын, тоқ ішек, бауыр, жүрек, бүйрек, құйымшақ салады. Құйымшақты қосуы балдыздардың жездесіне білдірген әзіл қалжыңы. Бұны білетін жезделер құйымшақты балдызына ұсынса байқамай алып қойған қыз оған кейіт кигізген. Ал егер құйымшақты білмей жеп қойса, табаққа күміс теңге, жүзік, сырға салып қайтарады. Мұны көңіл табу, арашалану салты деп атайды. Жезденің кішіпейілділігі, әдептілігі, шаруаға оңтайлылығы, ең бастысы жарын құрметтеуі әрдайым басты назарда. Кеудің атымен күлтасы, жезденің атымен жерайда дейтін мәтелдің айтылуында да үлкен мән бар. Жезделердің әке секілді мейірбан болуы қашанда көңіл қуантады. Қымбатты көрермендер, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге өз ойымен бөлсемін деген көрермен бар екен. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба көрермен? Саламатсыз ба. Тыңдап отырмыз сізді, өзіңізді таныстыра өтіңіз. Мен... Саламатсыз ба. Теледидардың дауысын басып қойсаңыз аға, кедергі болады қазір бізбен тікелей байланысқа шығуға. Аха, басып қойдық. Мен айтайын деген сұрағым, мына жезде мен балдыз ойнаған ол бір жерден дұрыс емес. Мен өзі 4-5 балдызда, мен олармен мен өзім үлкен әулеттің қызы алып отырмын, тұңғыш қызымын. Мен балдызда 5-4 балдызым бар. Мен сол балдыздармен қалыңдаспаймын, оларға да айтқан. Қалжың көтере алмайсыз ба? Жоқ әлде балдыздарыңыз қалжың көтермей ме? Мен қалжың көтере алмаймын өзім. Рахмет көрермен, алғыс білдіреміз сізге. Қайдан хабарласып отырсыз? Мен Бөктерлі ауылынан, Ескелді ауданы Бөктерлі ауыл. Есіміңіз? Рахмет хабарласқаныңызға көрермен. Бұл өзі екі түрге жатады. Жаңа мен айттым ғой басында. Туған балдыздары мен адам мына үлкен мына кісі де жаңа сөйлеген кісі, мен бір ауылдың үлкен әулеттің үлкен қызын алып отырмын дейді. Ал енді оның мына одан кейінгі балдыздарының бәрі түгел оған енді туған балдыз болғаннан кейін ол ойнай алмайды. Қалжыңдаса алмайды. Өйткені ол туған балдызы. Туған балдызы мен қазақ
өйтіп қатты ойнамаған, қалжын таспаған. Бұрында ондай болмаған, иә? Бұрында да ондай болмаған. Мен өзім туған жеңгеммен ойнай алмаймын, мен қалжын тасамаймын. Туған жеңгелерім бар менің деген. Бағдагүл, Ғалия деген қатты жеңгелерім, Есімжан деген жеңгелерім бар, олармен мен қатты қалжын тасамаймын, мен тіпті мінекей сондай. Ол неге? Ол туған жезденің жақсылығы әкедей деген бар. Қазақта сондай сөз бар. Аға, неге осы сөз осылай айтылған? Міне, кейбіреулер айтады. Неге осылай айтылды бұл? Әкенің өзінің туған әкесіне, ол жезде қалай оның правасын алады деп сөйлейді. Бірақ та енді ол неше түрлі себептер болады ғой. Ол енді туған әкесі бала шағасын өсірді, өсірді. Енді үлкен адам болғаннан кейін, жас жеткеннен кейін бұл дүниеден пақилық болып кетеді ғой. Сонда артында қалған үлкен әкесі мен қалған нелердің бәрінде түгел үлкен жездесі ие болып қалады ғой. Бас болып қалады ғой. Соған қарайды. Жаңағы жігіттің өзі айтып отыр ғой, мен кейінгі жаңағы туған балдыздарыммен қалжыңдасамаймын мен. Рас ол, өзінің туған балдыздарымен қалжыңдаспаған қазақ. Рулас. Демек, жаңа хабарласқан көрерменіміз дұрыс жасайды ғой. Дұрыс, өте дұрыс айтып отырмын ғой мен. Ондай бар. Ол енді оны жоқтап айтуға болмайды. Енді жаңа сюжеттен көрдік, иә, Азиғат. Жалпы ауызша қалжыңды қоя беріп, жаңағыдай ас тартқан кезде де, иә, жаңағы табақ тартқан кезде де қалжыңдасқан екен. Жаңа өзіңіз айтып қалып едіңіз, соны жалғастырып айтсаңыз. Мысалы енді бағаны бері айтып жатырмыз ғой енді. Енді бағана сюжеттен байқап отырмын енді. Құшақтап, мысалға еркелетіп, мысалға енді біз әрине енді бұл сюжеттегі секілді сыйлаймыз, жездемізді еркелейміз, оның мойнына барып асылуымыз мүмкін. Ондай жағдайлар болуы мүмкін. Бірақ та көрдіңіз ба? Бұл жерде енді мысалы мен мына сюжетке қарап отырмын да, расымен мен өзімнің отбасымды, былай отбасым мен осы сюжеттегі отбасын салыстырып отырмын. Мен енді мысалға енемнің қолында тұрғандықтан менің жолдасымның жездесі бар. Яғни жолдасымның апайын алып отыр, үлкен әулеттің қызын алып отыр енді тоже. Содан енді қараймын да, менің енем әлгі жездем, мысалы біз жезде ана жолдасым енді уже 30-дан асты, жездем келе жатыр десе, әлгі жүрек дүрсілдеп, ол кісі келе жатыр дегенде уже аты естілсе, уже бәріміз қалжыңдасып отырған жерімізден кей кезде мынандай жағдай болады. Үндемей әлгі жерде тұрқаламыз, не айтарымызды білмей. Мен мынаны айтқым келеді бұл жерде. Менің жолдасымнан байқаймын оны. Сонымен қатар менің анамнан, енемнен байқаймын. Даже бұрынғы кезде, енді енем 70-те ғой, бұрында осындай жездені, күйеу баланы қалай сыйлағанын мен осы кісілерден көре аламын, мына сюжеттен көре аламын. Мінекей көрдіңіз ба, қарап отырмын да, бағана сюжетпен салыстырып отырмын өзіміздің отбасымызды. Менің бірден ойыңызға оралды ғой. Иә, менің енем өзінің күйеу баласын, яғни мен жолдасымның енді жездесі ғой енді, сыйлайды. Әлгі кісіге орын береді. Сыйлайды. Сол осы күнге дейін осы жолы бізде қазан айында той болған болатын. Сол тойда менің анам, міне менің жарымның анасы деп ол кісіні төрге шығарып жатыр. Ол кісі жалпы көп сөйлемейтін кісі. Бірақ жалпы мен оны неден байқаймын? Менің енем өзінің күйеу баласын қатты сыйлайды. Ол кісі уже өзі 50-ден асса да әлгі күйеу баласына орын беріп, міне осы отырсын, осы кісі жүрсін деп әлгі сый құрмет көрсетеді. Бұның өзінің астарында бір тәрбие, иә? Бұны үлкен тәрбие. Мысалға мен жаспын әлі, иә? Расымен жаспын. Менің енемнен мысалға мен көп нәрсені үйреніп отырмын. Үйреніп отырмын. Жездені қалай сыйлау керек. Жездеге мысалға бізде қазақта алыс-беріс деген көп. Яғни келген мысалға күйеу бала болсын, мысалға біздің жездеміз болсын, біз сый құрметпен алыс-беріс беріп, мысалға көңілін біраз көтеріп, бір сыйымызды да қуантып беріп отырамыз арасында, дайындап қоямыз. Жездем келе жатыр деген кезде мысалға етімізді асып, ыстық сорпамызды беруге тырысамыз. Міне, ол неге біз олай істейміз? Мысалға қазіргі таңда келіндер дейікші, келіндер тарапынан қараған кезде. Яғни бұл жездеге деген мысалға сый құрмет. Яғни ол ең біріншіден оның қазір реалистік тұрғыдан қарағанда
біз жезенің бойынан мейірімділікті, кішіпейілдікті және де оның жарына деген сыйластықты көре білдік. Көрдіңіз бе? Біз сондықтан ол кісіні құрметтейміз. Мінекей, ол да мысалға, біз мысалға алыстан келе жатсақ, міне менің балдызым келе жатыр, деп әлгі өзінің байытқанды. Тіптен анау Ақтаудан хабарласқан жездеңізді қалай танып қойды? Қалай, мысалы. Даусынан танып қойды, деме? Даусынан енді арасында әрине қалжыңдайды, енді оңтүстік, негізі жалпы ол кісі оңтүстіктің адамы. Оңтүстіктің адамы болғандықтан біраз сөздеріне ұқсады ма екен, енді мен анық білмеймін, бірақ соның өзінде де ол кісі біраз енді арасында сондай қалжыңдар болады. Қалжыңдасып жібереді, поштадан салып жіберейін дейді кей кезде. Жаңа енді өзіңіздің сөзіңізге біраз кішкене нетіп қалған шығар, иә, мен осыны айтып хабарласпасам болмайды деген сияқты, иә. Ол кісі менің ойымша осы бағдарламаны көріп отыр. Осы хабарла, осы бағдарламадан кейін осы қызбен, осы балдызыммен қалжыңдаспасам. Иә, барғанда бір қалжыңдаспасам деген, иә. Иә. Солай болуы да мүмкін. Сондай ниет дұрыс қанша. Қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде жарнама. Жарнамадан кейін біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз жезде мен балдыз деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Енді жаңағы бірі қалжыңдасамын дейді, иә, бірі қалжыңдаспау керек. Енді өзіңіз де айтып отырсыз ғой, иә. Жалпы қазіргі кезде осы жезде мен балдыздың арасындағы қалжыңның жойылып бара жатқандығы бір салмақты қалжыңдардың, салмақты әзілдердің жоқтығынан деп ойламайсыздар ма? Жоқтығынан деп ойлаймыз. Салмақты. Бұның бәрі мына Бұның бәрі идеология ғой, мына мектептен деп жаңа тағыр айттым ғой, бұның бәрі әйтеуір мұғалімдер жамандаған емес. Бұл енді бір әр заманның өзінің бір 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деп жатады бұрынғылар. 50 жылдағыны көрдік біз, міне 50 жылдағыны. Енді 100 жылда қазан екенін оны бір Құдайдың біледі. Бірақ негізі қазақтың жалпы жері қандай кең болса, мына көңілі де пейілі де, дастарқаны да, оның кейін қонаққа деген көлденеңді көк атты біреу кетіп баратса, ой, бергел, бір шәугім шай ішіп кет деген қазақтың тұқымымыз біз. Ұруың кім, кімнің баласысың деп сұрайды бірден. Одан бастап, ой, ондай болса сен күйеуі көрсің ғой, біздің елге күйеуі көрсің ғой, кел отыр шай іш деп тағы шақырып алатындары бар. Міне сондықтан жерде күйеу табақ дейді. Күйеулердің тойда отырғанда күйеулердің бәрін түгел жинап алады, ортасына жаңа төсін қояды, иә, бәрін түгел шақырып алып. Олардың өзі бір керемет дүние ғой. Әрбір табақтың өзінің сый құрметі бар. Күйеу баланың өзіне жаңағы енелері төс тартады. Төс тартамыз дейді. Жеңгелер тартады.
енелер тартпайды. Женгелер тартады. Женгелер тартады. Женгелер тартады. Бірақ аналары соны сақтап қояды. Соналар сақтап, майлы төсті күйеуге сақтап қояды. Міне, неге соны жақсы көреді? Дәл жаңа сіздің айтқаныңыз сияқты. Жездеміз келгенде, біз жездемізге барымызды жаңағы беріп, сағынып тұрамыз жездемізді. Неге? Ол біздің әпкемізге деген махаббаты. Біз соны көрдік, соны ұшқынын көргеннен кейін біз оған барымызды бергіміз келді. Дәл сол сияқты, жеңгелерді, сол күйеулерді жинап алып келіп, тойда міне күйеулер жеке отырсын деп табақ-табақ төсін тартып, әрқайсына қазақтың жолымен, күйеулер де босқа қалмайды, қалтасынан 5-10 мың теңге ақшаларын тастап, мінекей қандай тамаша. Аға, сіз балдыздарыңызбен қалжыңдаспайсыз ба? Мен қалжыңдаспаймын. Мен енді сондаймын, енді өзім сондаймын. Мен бір көзқарасты айтып өтейінші. Жалпы ағаның өмірлік тәжірибесі әрине мол. Бірақ та аға, мына қазіргі жастар, қазіргі жастардың көзқарасымен қарайықшы. Бұл жастардың көзқарасымен қарайтын болсақ, қазіргі таңда мына бес саусағымыз қандай әртүрлі болса, жездейлеріміз де әртүрлі. Мана да айтып өттім ғой, оның өзіндік өмірлік тәжірибесіне де байланысты. Мысалға, қазіргі жастардың көбі былай үйренген. Менің жездем, мысалға, ұялы телефон осындай соңғы маркалы жездем әперді дейді. Міне, мына бір сөзің төркінде қаншама ұғым жатыр. Міне, екінші бала тұрады, әлгі сөзді тыңдайды. Менің жездем неге осы маған соңғы үлгідегі ұялы телефонды әпермейді деп реніш туады. Міне, көрдіңіз ба? Міне, қоғам, бұл қоғам. Қоғамда болған, болып жатқан жағдаяттар. Бұл біз осы сіздердің кездеріңізде мысалға әрине дәстүр сақталған, сіз біз деп өткен заман. Ал қазір егер бермей қойсын шанай соңғы үлгідегі ұялы телефонды, бір ай емес, бір жылдап сөйлеспей кететін, сыйламай кететін қазіргі жастар бар. Бұл менің бұл жерде жастарды жамандағаным емес, бұл өмірде көріп жүрген, міне қоғамнан мен көріп жүрген, міне жағды, мына іс-әрекеттер. Міне көрдіңіздер ме? Өте дұрыс айтасыз. Енді жалпы біздің көрермендеріміз қалай ойлайды екен? Жалпы жезде мен балдыздың арасындағы қалжыңды қала тұрғындарынан сауалнама жүргізіп сұрап көрген едік. Көрейікші, экранға назар аударыңыздар. Жезде мен балдыздың арасында әзілі қарым-қатынас болу керек деп айтып жатады ғой. Менде жезелерім бар, бізде қарым-қатынас жақсы, кәдімгідей әзілдесіп ойнай береді. Жалпы енді жезде мен балдыздың қарым-қатынасына келетін болсақ, бұл деген жезде ол сенің ағаң сияқты, яғни өзіңнің туған ағаңның орнын басады десем де болады. Жезде мен балдыздың ара қатынасы енді жақсы әке жезде дейді, қазақта сондай мақал бар. Жезде жақсы, қамқоршың, көмекшің, ақылшың. Солай деп түсінем өзім. Өзімнің үш жездем бар. Жезде мен балдыз қандай қарым-қатынаста болу керек? Оны біз мен айта алмаймын. Өзің қарындасың сияқты сыйлау керек. Ол балдыз деген әгі әйеліңнің сіңілісімен өзіңнің қарындасың сияқты ғой, екеуің айырылмашылығы жоқ. Кең ол сенің жаңағы бауыр етің бауырың болғандықтан жездеңмен жаңағы қалжындасып, ол да саған жаңағы еркелігін көрсетіп, мейірімін танытып жатады. Жалпы енді мен өзім туған әпкем жоқ, бірақ жаңағы нағашы жағынан, анам жағынан әпкелер қыздар көп, олардың жолдастарымен, яғни менің жездерлермен ара қатынасымыз өте жақсы. Мысалы, мен жездеммен қатынасым жақсы, ойнаймын жезде деп. Де қазір түк білмейді, қазынды көтермейді деп мүгедек көп болмайды. Жастардың ішінде де бар. Мақты сөзшең жігіттер бар, шешен жігіттер бар, қалжыңды тура сондай керемет көтеретін жігіттер бар. Жоқ деп айтуға болмайды. Оның бәрін түгел қаралауға болмайды. Оны енді әлгі бір қарын майды бір құмалақ шертеді дегендей, бүткіл бәрін жоқ қылатын бір жаңағы, басқа бір түсінбейді екен. Не болмаса енді жаңағыда жалпы әлеуметтік желілерде де қорқынышты жаңағы әңгімелерде жазылып жатыр ғой. Соны көресінде тіптен жаңағы қауіптенеді. Қауіптенесі. Қауіптенеді. Соны көресінде ойбай, мына бүткіл құдай жақтасын дейді қорқады. Расында да ол сол барлық адам жаман емес қой. Бәрі үзіледі, бәрі де кетеді, бітті. Аға, демек сіздің айтуыңызша бұрынғы кездегі жалпы жезде мен балдыздың арасындағы қалжыңды әзілді қайта жаңғыртсақ дегіңіз келеді ғой, иә? Қайта жаңғырту керек әрине. Неге ол сіз болмайды ол? Қалжың деген ол біздің сүйегімізге
қанымызға сіңіп кеткен дүние. Оны ешқандай оны нағыламаймыз. Бастысы, аға, Бақберген аға, бастысы сол қалжыңдардың өзінде бір тәрбиелік мәні бар жаңа болса, иә? Әр қалжыңның өзінің тәрбиелік мәні бар ғой. Әр қалжыңның өзінің тәрбиелік мәні бар. Әр сөздің, мақал-мәтелдердің бәрін де түгел солай емес пе мында? Қазір енді өзім ойлаймын. Шіркін-ай. Қазір заман қалай болып кетті деп тағы кішкене адам қорқады. Аға, енді өзіңіз қалжың дұрыс деп отырсыз, бірақ өзіңіз балдыздарыңызбен қалжыңдаспайсыз. Жоқ, енді мен туған балдыздармен қалжыңдаспаймын. Айтып отырмын ғой, былай қыл. Бірақ былай қалжыңдаса бересіз. Әулет дегенге ұру дейді ғой, міне ұру дейді, сондай әулеттегі басқа жанама ағайындар дейді ғой, туысқандардың. Туысқандардың жаңағы балдыздармен нелермен, ой менің балдызым екенсің ғой деп жаңағыдай қалжыңдасып сөз қағыстыру, жаңағы сөзді таластыру, жаңағы сондай жаңа сіз айтып отырғандай сондай сыйластық. Аға, енді сіздің осы сөзіңізден кейін жалпы туған балдыздармен қалжыңдаспай кетпей ме? Бақберген аға, туған жаңағы балдыздармен қалжыңдаспай деген деп па? Жоқ, ол олайға жатпайды. Ол енді өзі солай мына әулетке келген күйеу баланы адам өзі қалай жаңа қабылдайды, солай болып кетеді. Қалай қабылдайды? Бұны кейбіреулер пір тұтады, кейбір күйеу балаларын. Одан кейін, аға, біздің әулетке бір бақ келді. Яки болмаса бір жанашыр менің балаларыма жаңағы бір кішкентай болса да жаңағы көмегі тиеді, осы жанашиды, осы бауыры сияқты. Одан кейін аға, жас ерекшелікке де қарау керек әрине. Ең бірінші, енді кешіңіздер, бұл жерде мен ойымша жас ерекшеліктерін әрине ескеру керек. Көп ретте мысалға кейбір жездейлеріміз жас ерекшеліктің ескермей, аңдамай кегезде сөйлеп жатады. Рас қой, рас. Ол да бар. Енді мысалға бұған аса мән беру керек. Аса мән беру керек. Оны көтере алатын бар, көтере алмайтын бар. Бұл мысалға балғын жастағы балаға үлкен жастағы балаға айтатын мысалға нәрсені қалжыңды сен кішкентай балаға айтпайсың ғой мысалға. Иә, дұрыс айтасыз. Өте дұрыс айтып отырсыз. Мысалға және де енді мен енді бұл жерде жалпы көп бұл сөзді айтқан кезде негізі қалжыңым деп айтып жатсыздар ғой. Қазір қоғамда бізде ахуалды мәселелердің бірі мынандай жағдай болып тұр. Нәзік жандыларымыз қазіргі шынайы өмірде зорлық зомбылыққа көп енді душар болып жатады. Сондай ғой жағдай туындап жатады мысалға. Көрдіңіз бе? Бұл қалжыңның орны да бар, орны да. Яғни бұны айтқанда астарлап, яғни жас ерекшелігін ескеріп, дұрыстап айту керек деп ойлаймын. Яғни бұның барлығы мысалға енді бұны неге мен бағанадан бері қозғап отырмын? Өйткені мен енді Инстаграм желісінде, әлеуметтік желісінде көп отыратындықтан қазіргі қыздар, бойжеткендер осындай әңгімелерді ашық түрде жеткізеді. Ал бұрынғы кезде мысалға сіздердің кездеріңізде мысалға мен енеммен кәдімгі былай айтқанда сіздер секілді былай бұрынғыны айтып жаңғыртып солай айтып отырамыз. Сол кезде мысалға мен енемнің айтуынша бұл кезде мысалға апайына айтқан екен, өзінің жеңгесіне айтқан екен құпияларын. Азырғы кезде керісінше енді оның барлығын айта берсек біз мына хабарды сағаттап отыратын сияқтымыз. Аға, біздің хабарымыздың аяқталуына бір ақ минут қалды. Қысқа нұсқа қорытындыласаңыз. Қысқа нұсқа осы жезде менен балдыздардың ортасындағы қарым қатынас қалжыңы үзілмесін қазақтың. Әр уақытта осы бақытты болсын. Жарасып. Жаңағы жақсы әкенің, жақсы жезденің орны жақсы әкенің жаңағы несін дейді ғой. Правасы бір дейді деп айтады. Жақсы әкенің жамам, ой Құдай қалай. Жақсы әкенің жақсылығы жездеде яқ. Жездеде яқ деген. Міне. Дәл сол сияқты осы әзіл қалжың үзілмесін. Қалжыңды орнымен қалжыңдасын деп. Рахмет аға. Қысқа да нұсқа. Мен осы алаштың аяулы ақыны Қадыр Мырзалиевтің жездеке өлеңімен аяқтағым келіп отыр. Жиналыс деп жүресің, демалыс деп жүресің. Жүресің сен қалаға, жетесің сен далаға. Жайын ойлап жұмыстың, қабын ойлап туыстың. Шаршамайсың жездеке деп, өзімнің жездеме арнап, осы Қазақстандағы барша жезделерімізге арнағым келіп отыр. Керемет, сіздерге алғыс білдіреміз. Расымен де, Азиғат, сізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.